Тәуекелсіз жеткен жеңістің дәмі жоқ деген сөз бар еуропалықтарда. Кәрі құрлықтың бұл тәмсілін төрткіл дүниенің талантты кәсіпкерлері түгел түсінді қазір. Бірақ үлкен тәуекелге бармай-ақ үлкен кәсіпкер болуға болатынын дәлелдеген жандар бар. Осы біздің қалада. Бұл тәттіні жақсы көрмейтін адам жоқ шығар сірә. Балмұздақ. Оның тарихы біздің заманымызға дейінгі 3-ші мыңжылдықтарды қамтиды. Сол замандарда Қытай императорлары тау басынан әкелінген кәдімгі қар мен жеміс-жидекті араластыра отырып қатырма жасаған екен. Тіпті Гиппократтың жазбаларының өзінде балмұздаққа ұқсас тағамның денсаулыққа пайдасы туралы айтылады. Ескендір Зұлқарнайынды парсы мен үндінің кейбір тайпалары осы балмұздақпен қарсы алған деседі. Ассалаумағалейкум көрермен, бұл Қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін мынандай тәтті асты жылдам дайындаудың жолдарына тоқталатын боламыз. Аңғарғаныңыздай, балмұздақ жасайтын автоматты құрылғымен жүгері пісіретін құрылғыдан пайда табу жолдарын айтайық. Бұл да кәдімгі үлкен кәсіптің бастауы екенін бүгінгі кейіпкердің табысынан байқарсыз. Арманның да кәсіпкерлік арманы бала кезден басталған. Ана сумкаға сағыздарды салып алдыңыз да, оны барып мектепке оқушыларға сататынбыз оны сағыздарды ше. Соның үстінен кеп пайдасына кеп, жаңа үйдегі әкешімді өткіздім жаңа несін бәрін. Арманның бірнеше кәсіптік бағыты бар. Соның ішіндегі ерекшесі жылдам тәтті тағамдар құрылғыларынан табыс табу. Заманауи тілмен айтқанда, балмұздақ фризерлері мен жүгері аппараттары. Әр келген сатып алушыға өзі тікелей айналысатын кәсіп болғандықтан бүге шігесіне дейін ерінбей түсіндіреді. Бір күнде сізде шамамен орта есеппен 200 балмұздақ сатты деген, 200 балмұздақ. Бір балмұздақтың бұл жерде тура жаңағыдай 50-50 сізге түсіп отырады. Бір балмұздақтан мысалы есептесек, 100 теңгеден сатқан кезде оның 50 теңгесі сізге қалып отырады. Орта есеппен 200-ден алған кезде күніне сіз 20 мың теңге дейді, 20 мың теңгенің 10 мың теңгесін қайтарып отырасыз. Ол әшейін мен сізге ең төменгін бағын айтып отырмын. 20 мың теңгенің 10 мың теңгені сіз қайтарып отырсаңыз, уже бір айда сіз бұл мороженое аппаратының құнын өзіңіз қайтарасыз да, ары қарай өзіңізге пайдаңызға жұмыс істейсіз. Мұндай балмұздақ дайындайтын фризерлердің негізгі легі көршілес Қытай елінен келеді. Нарықтағы орташа бағасы 250 мың теңге. Ал саудаң жақсы болса, бұл шығынды бір айда ғана ақтап алады екенсің. Мынауымыз қазір алдымызда тұрған 18 литр сағатына шығарады. 18 литр сағатына дегеніміз, 1 литрден шамамен орта есеппен алған кезде 10 дана балмұздақ шығады, стаканмен есептеген кезде. Сонда 18 литр сағатына 180 дана балмұздақ шығаратын мүмкіншілігі бар. Сағатына 180 дана балмұздақ шығарса, сіз таңнан кешке дейін халық көп өтетін жерде сауда жасасаңыз, мұның табысты кәсіп екеніне көзіңіз жетер. Бұл ақпараттың бәрін Арман өз тұтынушысына жақсылап түсіндірді. Сондай-ақ, балмұздақ фрезерінен бөлек жүгері дайындайтын құрылғы арқылы табысқа кенелуге болады. Әлемде 5 минутта дайындауға болатын 50 тағам бар десек, соның бірі осы жүгері. Жүгерінің құрамында А, Б, С, Е дәрумендері, калий, магний, крахмал, протеин, пайдалы майлар, аскорбин қышқылы және минералды тұздар бар. Аппаратта арнайы дайындау үшін су мен тұздан басқа ештеңе керек емес. Ең бастысы бағасы қолжетімді. Нарықта мұндай құрылғылардың құны 40 мың мен 50 мың теңгенің маңайында. Ал пайда табудың жолын кәсіпкердің өзі түсіндірсін. 45 мың 50 мыңға сатып алатын жағдай болатын болса, оны сіз 45 50 мыңды бір аптан көлемінде алақтатасыз. Себебі нақты түсіндіріп айтып кететін болсақ, мынау 30 минутта бір 15-20 жүгеріңізді пісіріп береді. Жалпы қысқаша бизнес жобаңызды айтып берейін сізге. Күніне егерде сіз 100 жүгері сататын болсаңыз, бір жүгеріні мысалы 100 теңгеден аласыз, 100 жүгерін сататын болсаңыз, ол қанша болады? Ол жоқ 10 мың теңге ма? 10 мың теңге. Оны 100 жүгерін сіз 200 теңгеден сататын болсаңыз, 20 мың теңге. Сіз 10 мың теңгеден аласыз да, 20 мың теңге сатасыз. Бір күнде 20 мың теңге. Ол 100 жүгер дегеніміз ең төменгі өтпейді деген жерлерден өтетін жер. А жалпы 500-ге, 600-ге өткізіп отқан жерлер бар да. Бүгінгі таңда жүгері сұранысы жоғары тауарлардың қатарында. Бейресми мәліметтерге сүйенсек, күніне әрбір 6-шы қазақстандық жүгеріні тұтынады. Ал мұндай жылдам тағам саудасы бірнеше тиімділігімен ерекшеленеді. Бірінші, аздаған капиталмен ірі табысқа жетуге болады.
Екінші, қаланың бірнеше аумағынан нүктелер ашуға болады. Үшіншіден, сатушы жалдап сырттай бақылап отыруға болады. Төртіншіден, бұдан былай буын бұрқыратып қыста да саудалауға болады. Жүгеріні бұзбай, қыста сақтайтын тоңазытқыштар да үлкен қалалардың бәрінде бар. Біз жүгеріні тек қана піскен кезде жаз мезгілінде ғана 1-2 ай шай мезгілде сатушы еді ғой баяғыда бізде. Бірақ мұны мен осы биылдан бастап, бұны қыс мезгілден бастап сатып отырмыз. Жүгері де негізі ол ет сияқты сақтала береді. Қысқасы, балмұздақ фрезері нарықта 250 мың теңге. Ал жүгері аппараты 50 мың теңге тұратынын білдік. Сағатына қанша өнім дайындайтынын және саудалау барысында өз құнын ақтай алатынын білдік. Әрине, мұндай құрылғылардың сізде саны көп болған сайын табысыңыз да еселене түседі. Айтпақшы, балмұздақ фрезері туралы мына ескертулерге құлақ түріңіз. Бұған тікелей күн түсіп тұруға болмайды. Егер де тікелей күн түсіп тұратын болса, сен 500 мың болсын, 1 миллион мың аппаратын алсаң да, ол жаңағы суға айналып кетеді. Содан кейін мен өтіп жүрген кезде көп жерден байқап жүрмін. Мынандай аппараттарды қояды да, бір бұрышқа тығып тастайды барлығы аппараттарды. Бұл өте үлкен қателік. Себебі бұл да бір адам сияқты бұнда жұмыс істеу қалпына, кез келген зат жұмыс істеу қалпысын, оның несін бұзбау керек, жұмыс қалпын бұзбау керек. Ештеңеге тақап қоюға болмайды. Ештеңеге тақап қоюға болмайды. Себебі өзіңіз газ көрсетеміз. Міне көрдіңіз ба? Жандерінде бұл ауа алмасу тетіктері бар, ауа алмасу. Жылдам тағам саудасымен айналысуға ниетті болсаңыз, сізге мынадай талаптар қойылады. Бірінші, жақсы орын таңдау. Саудаңыз адамдар көп шоғырланған жерде орналасса, ісіңіз өрге жүзді деп есептей берсеңіз болады. Екінші, психология. Адам мінезін зерттеу табыстың кілті. Егер осы кілт сіздің қолыңызда болса, кез келген жетістіктің есігін оңай ашасыз. Үшінші, аспаздық өнер. Дәмді тағамның иісі ең әсерлі жарнама. Дәмі тіл үйретін асқа кез келген тұтынушының құмартатыны сөзсіз. Төртінші, нарық бағасы. Саудаңыз өтімді болсын десеңіз, бағасын нарықпен реттеген жөн. Бесінші, әдемілік. Apple компаниясының негізін қалаушы Стив Джобс тауардың сыртқы көрінісін бірінші орынға қойған. Алтыншы, алғашқы қадам және ол қадамды бүгін бастаған абзал. Бір айлыққа қарап отырғанын білмесе, білесіздер өздеріңіз, ол ешқандай жетпейді, ештеңеге жеткіліксіз. Сонан кейін барып өтіп қатты ойланып жүрдім да, осы кәсіпке деген бір құлшыныс, құмарлық пайда бола бастады. Оқып жүріп, Алматы қаласына келіп оқып жүрдім да, бизнес бастауда. Сол жерде оқып жүрдім да, біраз тәлім тәрбиелер алып, білім жинап, осы мынау Қазақстанда интернет-магазин, қазіргі тілмен айтқанда Технодом, Сулпак болсын, қарап отырсаң, Алпауыт компанияларымен, сол өзім жаңағы терезесі тең деңгейде, менде олардан да бәсекеден басып озатындай компания боламын деген үмітпен онлайн сауда интернет магазинін ашып отырмын. Қазіргі таңда сол онлайн сауда интернет магазинін жақсы, өте тамаша, қарқынды түрде дамып келе жатыр. Ылғи да ауыр жолды таңдаңыз, өйткені бұл жолда ешкіммен бәсекеге түспейсіз. Әйгілі Шарль де Гольдің сөзі бұл. Ал бүгінгінің ауыр, бірақ шыдап кетсең, жемісін ұсынатын жолы кәсіпкерлік. Ал бұл кәсіпкерлікте жарнаманы игерсеңіз, табысты да оңай игересіз. Жарнамасыз кәсіп емес, былайша айтқан кезде. Мынау қазіргі заман болсын, бұрынғы заман болсын, жарнама қазіргі таңдағы ең тиімді жарнама ол интернет айтылса болады, интернет арқылы. Өзімде мысалы кәсіпті осы жасаған кезде мен ешқандай ақша салып, бұл кәсіпке ешқандай қаражат салған жоқпын, бұның бәрін мен нөлден бастадым деп айтсам болады. Себебі мен бірінші кәсіпті мынау жаңағы аппараттардың бәрін жаңағыдай сатып алып барып сатқан жоқпын. Бірінші мен оны алып жарнамаладым бірінші. Жарнамалағаннан кейін барып маған жаңағы клиенттер звондай бастады. Сосын оны клиенттерге түсіндіре, олар маған ақшасын салып берді, осындай аппараттар маған сал деп, олардың ақшаларын алдым да мен осы аппаратты сатып алып, ол кісілерге салып жердім мысалы. Басқа қалалардан да звондады. Міне көр қарап отырсаңыз, интернеттің құдіреті деген қандай. Нар тәуекел кәсіпкердің істі. Бастамаңыз, басқадан осын десеңіз, бірінші қадамды бүгін жасаңыз. Қаржыны қажетсінбейтін, қатты салмақ салмайтын кәсіптің жолын айттық. Қалғаны сіздің қалауыңызда. Қытай халқы ешкімге білдірмей жүрген балмұздақтың бар құпиясын Марко Поло біліп алады да Еуропаға алып келеді. Ол италиялық аспаздарға үйренеді, одан франциялықтар мен германиялықтар үйренеді. Ал 1700 жылы бұл жаңалық мұхит асып Америкаға барады. Міне, балмұздақтың ең негізгі тарихын дәл осы кезден бастағанымыз дұрыс шығар. Себебі дәл осы кезде осы саланы игеру арқылы миллиондық табыс тапқан кәсіпкерлер пайда бола бастаған болатын. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын ағайын, жұмада жүздескенше.